қазір енді қай уақыттан бері енді біздің осы үрдіс болып келеді ғой, жұрттың бәрі мешіттерден жиналады, тағы бір басқа бір жақсы киелі орындардан осы Қыдыр атаны, яғни Қадыр түні деп, Қадыр түні деп аталған, онда қазір тоқталып өтеміз. Сол Қадыр түнін біздер мына ордадан қарсы аламыз, ордадан осы күтеміз. Сосын мына әрненің өзі арабылардың белгі деген ғой, арабымыздың белгісі деген осы бүкіл осы өмірден өткен әулие әмбиелердің, батырлардың, аналарымыздың, даналарымыздың белгілі бір қуаттық жүйіп адамға беретін белгісі болады. Соны белгі деп атайық. Сол белгісін алып, белгі арқылы біз енді сол атын анықтаймыз, есімін. Сол белгі арқылы біз сол мына байланысқа түсеміз әруақтарменен. Қазір енді осы мына Қадыр түнінде де осы Қадыр атаның белгісі келеді, белгісі көбінесе яғни Қадыр атамыз, яғни Қыдыр ата қазір толық айтып кетеміз. Белгісі ол кім болып келеді, қандай пайғамбар болып бейнеленіп келеді, оны біз енді кейіннен барып анықтаймыз. Ол енді әр жылда әртүрлі болып өзгеріп отырады. Осы туралы бір үлкен тақырып қой, тақырып болашақта бір қозғау керек ау деймін. Иә, осы қозғау керек. Енді осы уақытқа дейін көп жағдай біз енді мына тек мына мазхабшылар осыны ған осы ғалымдар осы тәпсіршілер ғана біледі, қалғандарымыздың бәрі ақымақ болып келдік қой. Қанша біздің қазақ қаншама айтылған аталарың надан болып деді, бәрі жаңағы серік қосты деді, сөйтіп сөйтіп соған халықты сендірді. Қазір сол сенгенім үшінсаң халық енді қазір енді кімге сенерін білмей қалды дейді ордада. Біздер былай айтып жатырмыз, мазхабшылар кеше ғандардың бәрінің қосында айтып келіп еді, ғалымдардың бәрі осы осының бәрі серік қосу, тек қана осы мешітке жиналу керек те, ол Қыдыр деген болмайды, Қызыр деген болмайды деген. Енді қазір қайттан оралып келіп Мұса пайғамбарымыздың Құрандағы Қызыр Ілияспен кездескенін Қыдыр деп түсіндіріп жатыр. Ол енді негізінен ол дұрыс емес. Қыдыр деген бақ қарасың қыдырдарсың дейді ғой. Ол Қыдыр деген адам атадан бері келе жатқан, ол мына жасылмен байланысты өсіп өну, көркею. Сондықтан ал енді Мұса пайғамбарымыз Құранда тұрған ол Қызыр Ілияспен. Қызыр Ілияс дегеніміз ол енді мынау қызыр, қызыл, қызыл түсті шындықпен байланысты. Яғни барлық Қызыр Ілияс шығармасында шындық байланысты. Ондағы ал енді Қыдыр деген бар нәтиженің соңы өсіп өнуін көркендеу, мына жасылмен. Қазір мына жасыл экономика дейді ғой, осы жасыл экономика болса мына Қыдыр, Қыдыр атамен байланысты. Енді Қыдыр деген өзі Мұхаммед пайғамбарымызбенен бекіді. Қазір айналып келгенде Қыдыр кім? Қыдыр Мұхаммед пайғамбарымыз. Сондықтан осы ислам келімімен Қадыр түні деп аталуының себебі бар. Сондықтан Қадыр түні мың айдан артық дейді, ол Құранның үндісі еді. Ал Құран деген бүкіл діннің бәрін қамтиды. Жасыл деген енді қандай? Мысалы ғылым сары, қызыл көктен тұратын болса, соның алты сатыдан түрлену арқылы мына түрді түсті білетіндер не, сосын жасылға айналады. Сол жасылды меңгеру адамзатқа үлкен бір берілген осы бір діннің құлшылығының, жалпы өркениеттің бәрі сол жасылға келіп тіреледі. Мінекей біз осы бүгінгі сол жасылдың күні айтқанда Қыдыр атамыздың бізге Қыдыр, жалпы енді Қыдыр ата деп айтқанмен де ол енді қаншама сол Қыдыр дегеннің ішіне біздің ата бабаларымыз, бүкіл нелеріміздің бәрі кіріп кетеді соның ішіне Қыдыр болып. Өйткені бәрі шапағатшы, сол сапқа тұрған, яғни бірлік жүйе ғой. Барлық ненің бәрі әсерді Алла тағала осылай қылып жинаған бір әсер. Мысалы қаншама осы Құранды мен білген ғұламалардың бәрі сол Қыдырға қызмет қосылады, пайғамбарымызға ұнатқалы, сол арқылы біздерге әсер береді. Мінекей Қыдыр Ілияс болып, Қыдыр ата болып. Ал Қызыр Ілияс ол мына рухпен байланысты. Рухпен байланысты ол Қызыр Ілияс мына Иса пайғамбарымызбен байланысты болады. Оның түсі қызыл. Көп енді бұның бәрі енді толық егжей тегжей анықтап білімі жазылу керек. Біздерге оның бәрі, бірақ оны қазір оқитын да, оны қабылдайтын да оқырман да жоқ. Онды ол туралы талқыланбағаннан кейін, бұның бәрі бір хикметпенен дәлелденбегеннен кейін осының көбісі осы біз енді бір ертегі айтып жүрген сияқты боламыз. Ал енді мына қазір бүгін Қадыр түні деп атаймыз да, бірінші мынау қазір енді мынау келіп жатқан кісілерді біз көрсетпей ақ қояйық. Өзіміз ғана осы екеуміз Құран оқып халыққа не болсын, сосын батасын алып көрейік. Мүмкін болатын болса қандай бата түседі, онда осы мүмкін жазып халыққа таныстырамыз. Әуелі біз енді Құран бағыстайық. Алладан медет, пайғамбардан шығады, бірлерден қолдау беруге нәсіп ете көр. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين
Якана воно, якана сейгра, сратан мустаким, сратан лаждангам таликим, карл маусуликим гназанин. Ани флямми, саликам ки таврай бахи худан муттакин аллазина имна билгайб. Вайкум насулатуми марзакнак минтикум. Валлазина имна бимаунзина, улайкум маунзина мин каблик. وَبِالنَّخْرِتِّيكُمْ مِنْ كُنْ وَيْكَالنَّاقْنِمْ رَوِيكِمْ وَلَيْكَ أَخْمُنْ مُفْلِيقٌ وَالْخُخُمْ شَخُنَقْ لَإِلَّخِ الرَّحْمَنِ رَحِيمٌ اللَّهُ رَاللَّهُ لَيْنَقِنْ وَاللَّهُ رَاللَّهُ لَيْنْ خَمْدُ بِسْمِ اللَّهِ الرَّحْمَنِ رَحِيمٌ قُلْ هُوَ اللَّهُ وَاللَّهُ صَمَدُ لَمْ يَلِدْ وَلَمْ يُولَدْ وَلَمْ يَكُنْ لَهُ كُفُوًا أَحَدٌ اللَّهُ رَاللَّهُ لَيْنَقِنْ وَاللَّهُ رَاللَّهُ لَيْنْ خَمْدُ بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر الفساد في العقد ومن شر حاسد إذا حسد الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله صلى الله عليه وسلم سبحان ربي كرم غساتكم ويسن السلام غنوف الحمد لله رب العالمين Тілеуат Құранын салауат кемірай оның қасиет Құрандарынан болан сау бір өзің ерашын жұмарт адам ата қауана суғана жерін қонсең болам. Пайғамбарларының елшілеріне бешілерінің жәнеттерінің кез Мұхаммед пайғамбарым тау мен тастың өзендерінің мұсафаның жер бетінің қақиқаттың кез Дәуіт пайғамбарымыздың менжердің кез Сүлеймен ақиқаттың кез Нұх пайғамбарымыздың ақыреттің кез Ыбрайым сам жақып Жүніс пайғамбардан алтын кез Исмаил Зүкәбір Ідрис Яхия пайғамбар көркен сөзінің кез Қисафаның зікірлердің кез Зікірем шыбасуының кез Аюб пайғамбарымыздың Әли Құмран Құзайыр Шығайт Харун Алиса Даниэл Иша Смағұл Иша Смағұл пайғамбардың құтерлық құлыншы Мариямынамыздың Ерен ғайып кірсін ерін қаратан мәлік сынадың әуі бақсынан ғымар сан әдірет ғосынсын баптарың ба барсан айшанамызың. Әдірет сан құлғы жақымы дейе сан қызырымын бес алтын түкбай сарбай сөнбай жамын қайынсын ұрын бомбайлы қыдыралы әруақтың ұлттарына. Жоған марқа бауыл Петер Шуматай жақ Исаил үшін әуі мүталығын ауыл. Аудың Аминың Қадиша Айшан Қапсан Құзай Зинам Жуарахын Сопин Мұзан Ләрізіқын Қалима Қасым Иғрам Тайып Тәкім Зайын Оқыңыз. Сырғымыз пайғамбарың аталарын туған түміз бауырларың жұбайлығын ұқтарын жақын жоғаттарың ұқтарына. Және де ата жолын батасы мен желеп жоғатқан бір үш жәулі 30 сақаулардың ұқтарына. Және де осы құран аттарын ан болған сау астанаурын батасы мен желеп жоғатқан Абылай хан базының ақберен ол ақбарақ ағымыздың негізі орынды орманбетті қырық байқының сәдуас қазының ұқтарына. Және де аттары талмай құраннан дәм етіп жатқан бүткіл әулерің сарықат өңірінде 70 әулен билердің ұқтарына. Және де біздердің осы қол жеватқан жамағаттың жеті атауы өз жұртымыз жеті ата қан жүрсіндің жеті ата нағаш жұрттарымыздың ұқтарына бақшадық осы ордан батасымен желеп жатқан көш адамымыздың түкті байтарымыздың рухтарына бақшадық жердің астысында бүкіл перісенің қабыл қабыл балаларының ұрықтарын және адамзаттан тараған бүкіл әруақтардың ұрықтарына бақшадық ерамызға құрандырып мен нұрландырып әруақтардың жандарын жәннаттан қойындарында иманаттарында береке бер тіршіліктерінде біліп істеген білмей істеген күн рапақат кемшіліктерін кешім беруге нәсіп етті өлерден ұр қадамдарынан гүл жаудырып мінгендерін бірақ ұсағандарымыздың алдарын пен шартығын кеңіс қылуға нәсіп ете көр Я Рабымыз Алла, біздердің осы қол жеватқан жамағаттың бүгінгі қасиетті қадыр түнінің нығметіменен пайғамбарымыздың шапағатымен ата аналарымыздың және де бұл өмірден өткен әулі әмбилердің құрметіменен біздерге қадыр атаның батасына кенелуге нәсіп ете көр біздерді малды қылып жанды қылып қатарларымыз алды қылып елімізге алатауға тыныштық бейбіт өмір сыйлауға нәсіп етіп Ата жолымыз, ақ жолымыз, халқымызға, елімізге, жұртымызға Алла тағала бақ жол етіп, адасып жүрген туған туыс бауырларымызды, ағайындарымыз, жақын жұрағаттарымызды, білімді қауымдардың арасында ата жолының, айшанамыздың ақ туының астына келуге нәсіп, елімізде ата болып жатқан әртүрлі бәле-жалан, бәлекеттерден, сынақтардан Алла тағала біздерге оңдылық жеңілдіктерін беріп, биылғы жылы Алла тағала біздерге Алла бейбітшілік, тоқшылық өмір сүру алуын нәсіп ете көр. Рабинна кина фидана хасан яфлах дейді, хасанатан кинна газабна бир рахмати ва рахман. Аллаху акбар. Ал қабыл болсын енді қазір аққуымыз Құраннан сұрасын жалпы енді көп қазір енді ата жолы туралы енді көп жақсылықтан гөрі жаман әңгіме көбейіп кетті да осының бәріне кінәлі кімдер болды осының бәріне кінәлі тек қана осы аққуысын қарларды я болмаса басқа бір жеке жеке кінәлі болып оған біз қоғам біздің елбасымыздан бастап назарбаев болмаса бәріміз кінәліміз да анау шопанға дейін себебі неге алла тағаланың бұл бізге түсірген бақ еді барлық халыққа ортақ болса әруақ деген әруақсыз адам болмайды ғой соны әруақтың кім екенін түсіндіруге әліге дейін біз мүмкін болмайды себебі бізге жаңағы масхаб деген білім бар да сол масхаб арқылы бізге қазір тұсаулап қойды
барлық өтірік пен халықтың әбден жүйесін алып қойды. Кішкентай бір заң шықты, кішкентай бір не болса, сендердің ата жолын сотталған секта деген баяғы анау күнге табынған дедің бірге соттады да, сонымен серік қосат деді, серік деген екен, сонымен осылай келеді да, сөйтіп жүрді да, осы мұнда ата жолында алғаш кезде иманды болсын қыдырады, ағылдың есімен бір керемет осындай берген, тағдырға берген, қазаққа берген бір зерттелмей қалған бір үлкен бір мұқи жазу болды ғой. Маған жүректің көздері ашылды, жүректің құлағы ашылды, көз емес, жүректің көзін Алла тағаланың өзі ашады да. Біз мына жүрек көзі ашылды, маңдай көзі ашылды. Бұны көпше сатастырып алып, жүректің құлағы ашылғанменен жерден табанынан, оң табанынан бауырға келеді. Мына көк талақ арқылы, бауырдан арқылы мына бауыр мен жүректің арасында тамыр бар, кішкентай сол тамыр кең болу керек, қалыпты болу керек, сол арқылы жүрекке, жүректен мына өңіш келеді, өңіштің тазалығы бар, осы арқылы мынау үн келеді, Құранның жетіні келетін. Сол үнді енді қазір мынау әрбір аққу, әрбір не айналып келгенде бір композитор, музыкант сияқты да ана келген үнді. Мысалы кейбір анау мынау енді композитор, мынау композитор болса күйшілер деген, ол келген үнді бұл белгілі бір өзінің өнері арқылы оны бейнелеп шығарады әркім әртүрлі. Сондықтан дора ми фа соль ля де мына ағамызда жетім ғой негізі, сегізіншімен бекітіп тұрған сол арқылы біз мысалы әлем ортақ біз түсінетін бір не шығарамыз, туын шығарамыз, табиғат суреттейміз, бүкіл жаратты суреттейміз, сол сияқты болды. Мына әр нәрсенің екінші жүгі, мына бата дегеннің өзі сондай, бұл тек қана қазақ тілінде емес, кез келген тілде оны бейнелеп шығаруға болады мына үнді. Бірақ сол әнді кезінде бізге айтты, осы батаға да зар болатын күндерің болады деген. Сол батаға зар болатын, біз ойлайтын бұл неге батаға зар болады дейді, бұл қайыққа жоғалады деген бірінші сауалды мен қойған. Сонда қазір сол үн жоғалды, үн жоғалғаннан кейін сол кезінде аққулардың өзі бүлдірді, ешкім тексеру болған жоқ, ғылымның оны зерттеу болған жоқ, қалай болса солай жерді, табандардың бәрі өрістері жабылып қалды, шариғатсыз не қылғаннан кейін ана үн жоғалып кеткеннен кейін енді қазір бізде мына батаның бір басқа жүйесі түрі пайда болды да. Кезінде мына ағана деп зейнептер бастады, ондай жұрттың айнасын оқып беру. Қазір осындайлар көп, қазір жұрттың өзінің тағдырын, істеген қылықтарын айнасында жазылып тұр көлеңкесінде, сол көлеңкені бейнені оқып береді да, баяғы ырғаққа түсіп алады да, кәдімгі қобыланды деген саймен деп сосын сол біреуіне күйеу жағады, біреуіне не қалады, алға айналып келгенде солай әйтеуір жақсылыққа қарай шамалды болса, алға қарай жетілесе соған мәз болады. Сосын мына зираттан бәрін, зираттың бастарының бәрі бүлінді, осылардың бәрі біздің ақ құлағымыз. Зираттың басы бүлінгеннен кейін енді жақсы мынау осы қазір халықтың бәрі бір шетінен бір жаңағы арыз емес қой, осы шариғат ұстанып жүрген, осындай ізденіп жүрген ел басшылары бар, осындай ғалымдар бар, осы білімді қауым бар, солардың бәрі енді зиратты ізденіп барса ана жердің бәрін сасып алдында жаңағы неше түрлі шалбармен келеді, иістерін тастап кетеді, неғады да біздің оқыған құрандарымыздың өзі ана жер керісінше болып пайда болады, біреуге біреу зиян тиеді. Міне осындай жағдаймен қазір бүкіл халық рухани төмендеп, күн санап төмендеп барады. Бірақ сонда да болса біз енді қазір осы Құранның үнін сақтап қалдық. Сол қазір Құранның үні біздерде осы бар енді. Бірақ бұл қазір біздің осы қазір аққудан беріп жатқан баталардың бәрі ол төменгі дәрежесі. Көрдің бе? Үнді тануды енді мен жақсы танимын, жүрекпен оған. Себебі неге мына кеңес оны үнді танитындарды көбейту керек. Сол ана Құранның үнімен бата сөз шыққан кезде жүрек сен сөзді түсінбесең деді, жылап тұрады. Мына орыс халық кезінде бата дұрыс келген кезде орыстың бір көп тілдері бізге айтатын, бізге орысша батаның керегі жоқ, қазақша беріңдер деп. Неге деген кезде мен соны сұрап, неге десем, ана қазақша бата берген кезде дейді, ана жүрегің жылап тұрады, мен сол қалды іздеп жүрмін дейді да. Сосын маған не сөз айтқан, әуелерін пеңдегі аударып бере салдар. Сонда көрдіңіз бе, сол мына қазақтың үнінменен қазір осы мына үн сәйкес бұрын музыка сияқты, ол сондай болу керек, бірақ оның ішінде адам жүрегі таза болу керек. Қазір мысалы көзінің жүрегі ашылмаған, жүрек көздері ашылмаған жүректер таза емес, сосын батаны түсінбейді, оны тек қана сөз қуады, сөзге қарайды да, негізі үнді түсіну керек, ана музыканы түсінген сайын. Үнменен сөздің мына салмағы сәйкес келіп тұрады. Осындай біз аққуды, осындай сұңқарларды дайындасақ, егер дәлелдеп, қазір енді біздің қолымыздан келмей жатыр, себебі неге бізге барлық жерде қазір кедергі тұр да, бүкіл біздің ел биліктің саясатының бәрі айналып келгенде қазір ата жолын құртуға деген бағытталып отыр.
кеше мына руханиятымызда. Сондықтан біз қазір оны мүмкіндігі жоқ. Қыдырата. Қыдырата келді. Қасқалдақтай қасқайған Қыдыр бабаң жылыңа ақша шуын шашып бұл күнде әрбіріңді аластап шаңырақтың төріне берекесін салғанда 33 бірдей бұл күнде пайғамбардың қолдауы түсті бүгін жер бетіне әрбіріңді аластап жеткен мынау қаншама әулие мен әмбиің ақпатаға кенелтсе жасыл мынау желектер жайқалсын деп ақпата төгіп өткен жайы бар әрбіріңнің ойыңнан қаралықты сылғанда қазақтың мынау жеріне нұрын шашып бір алла қаншама бір ақ тілек қабыл болып жатқанда жер астынан бұл күнде бостандыққа қаншама шыққан мынау әруағың қолдау салып жатқанда ақ жол төсеп алдыңа қаралықты жолыңнан сылды ұрпақ бұл күнде Қыдыр атаң бұл күнде жайылған қос алақан бос қалмасын деген бір ақ батаны салғанда жайқалсын мынау бұл күнде қазақтың мынау жеріне бақ қонсын деп ақ бата тілеуді тіледім бір алланың алдында даңғыл мынау жолында жұпты жазбай ұрпақтар қаралықпен күрессең қаншама бір келетін нығметің тұр жолыңда қазақтың мынау бұл күнде бағына бір байланған ақтық мынау жолының ақтың мынау шайқалтпай биікке бір көтергің төгіп өттім ақпата ақжолтай ұрпақ баласы аластадым сені де жолыңнан мынау қаралық сылынып бір жатқанда ата мынау тегіңнен жеті бірдей әруағың жұмақтың бір түрінен аттап өтті бұл күнде сығалаған бұл күнде кезек күткен тағы да қырық бір мынау әруағың қолдау салды жолыңа қамығысың сылынсың ақтылықтың жолында арыстандай бабаңда қолдап өтер сені де укашадай бабаңда пірің болып ұрпағым қолдап өтті бұл күнде айшананың әруағы разы болып ниетке ақ бақсылық бұл күнде шарықтайды дегенде тоғыз бірдей артыңнан еретін мынау бұл күнде дүркіретер ақтылық жолын қазақ төрінде пенде мынау кезіксе қорқынышқа салынба қолдау салған бұл күнде Қыдырдың да әруағы шаңырақтың төріне қолдау салып өтті деп төгіп өттім ақпата Айболат ұрпақ баласы аластады сені де Қыдыр бабаң бұл күнде қос қолтықтан демеді қос жауырын бұл күнде қағылады дегенде ата баба әруағы разы ұрпақ өзіңе 30 мынау тоғыз бен өрім мынау бұл күнде асқақтайды дегенде қос шылбыр мынау шешілді кісенің мынау жолыңнан алынды деп ақпата салып өткен бұл күнде Қыдырдың да әруағы алақанға нәсіпті салып өтер жайы бар жеті айыңның таңында келетін мынау шаңырақ төріне бір елеулі
жақсылығың бар деген, ақ батаны жолыңа салып өткен жайың бар, құралай деп ұрпағым, қарап өттім сағанда тұламына. Ярамыз Алла, Қадыр атамыз берген ақ батасын бақ батаға бір Алланың құлағына салынуы нәсіп беріп жатқан біздерге, атаған нәсіптермен беріп жатқан қасиеттермен, ата жол ал жолында ата-аналарымыздан да әулиенбилерден алып жатқан ақ батамын көгеріп көктеуге нәсіп ете көр. Ярамыз Алла, тағы биылғы беріп жатқан Қадыр атаның батасымен халқымыз елін рухани ұстанып оянып, ата жолымыздың Алла тағала ақ туын биікке көтеріп, халқымызға елімізге Алла тоқшылық жақсылық өмірді менен Алла тағала бізде қазақ халқынан әлемге танытуға нәсіп ете көр. Рабин натина филина қасайя плахле тасанатан қинна ғазабнар бирахматика аллаху акбар. Ағайын, бата берілді, жаңа аққулар бата шығарды. Сол батаның енді талдасады. Көрдіңіз ба, жаңағы енді бұл қазіргі мынау қарасың енді үн бар батада. Үн сонымен қазір өзі бір музыка сияқты ғой енді. Үнменен сөздің несі сәйкес келіп тұр. Бірақ бұл жаңа біздің алған батамыз бұл әлі жетілмеген аққулар. Ал енді жетілмеген аққу деп қалай жетілген? Осы жаңа алып беріп жатқан аққуымыз кезінде осы астан өңінде бата алып беруден енді айтқанда орысша айтқан чемпион болғандар. Иә, чемпион болғандар 800-100 адамға бата алып бергендер. Ал сөйтіп тұрып осыларды тоқтатып қайтадан тәрбиелеп осы Құранды қайта жалғану келген кезде осы көп уақыт мен бір жыл, бір жарым жылдай болды. Үлкен қарама қайшылық болды. Өйткені мен енді өзім кезінде бұл енді шыққанда мен бата беру дегенді білмеймін, бірақ енді оның бәрі енді Алла тағаланың берген қасиеті ғой. Мен батаны зерттеп жүрдім. Осы батаның қаншама осы жұрттың намазасын алып болдым бай аққуларым. Соны айтамын, мен бұл дұрыс емес, Құранның үні жоқ деп. Ол енді қандай болады дейді де, мен көрсете алмаймын. Сөйте-сөйте кейін мына қос Құран дүние жалғаннан кейін оның жауапкершілігі екен, онда үлкен бір не бар екен, қазір осы аққуларымыз кішкентай Құранның үні тоқтап қалса, иә бір мінезде өзгеріс болса, иә бір не алатын болса, шайлы қателік болса, Құраннан алып тоқтап қалады, ана батаның үні келмейді да. Қазір әртүрлі осы аққусын қалалар былай деп жатырмыз, бірақ өте қиын, бұл ауыр өте. Сондықтан бұл жерде қандай, бұл жерде адам табиғи өзі осы таланттылар бар халық арасында жүр. Тез тәрбиеленген қасиеті, қасиет келетін, иә қасиет сосын бұл жерде бұл жерде мынандай, бізде бұл әйелдер, әйел халқына еркекке қарағанда бізді өте бір соны тез қабылдайтын, бірақ тез жалғатын халық та. Сондықтан бұлардың арасында қазір бәсеке деген жоқ та, ешкім мән бермейді. Бұрынғы аққу, сұңқар, осы орда дегендерден жұрттың бәрі жалып кеткенде мезі болды. Сосын бәрі солай ойлайды. Сондықтан қазір осы батаны көрсету үшін мысалы сол батаға жететін біз Нұрсұлтанның өзіне де ана отырған ел басшыларға үш жерден атымен бата алып беруге болар еді да. Осыны бата алып беріп, нақты сол егер сол батаға сол құлақ қоймайтын болса, соны тыңдамайтын болса, сонда өзі Құдайдан өзі артынан несі де тез жетер еді да. Халыққа осындай бата алып беру керек, біз соған жетуіміз керек. Бірақ енді оғанда бізде енді бірі барда екінші шығадық. Құдайға шүкір қазір мына тазарту, оның қаласу, оған білімі, мүмкіндігі, тәртібі, тәрбиесі бәрі бар да, бірақ соны меңгеретін адам жоқ. Меңгеретін адам жоқ, бәрі сіз айтып отырмын ғой, алдында керемет өздерінше болды, мен атама айтып тұр, мен енді бәрін біліп тұрмын дейді, сосын бәрі өзі бас басына би болып алады да қазір жүргендер. Осылардың бәрін қай жақтан осыны қозғау, енді мына дін министрлігіне, дін министрі деген масхабқа байланбау керек. Әділеттілік болу керек, осыны зерттеу керек, ғылымдық жол ашылу керек. Біз осыны жаңа Қадыр атамыздың баса түсіп кетті ғой, түсінде айтып кетті ғой, үш жыл үш түрлі сынақ келеді қазақ халқына деп отыр. Мына жүректі өзіне жүрек тоқтап қалатын ауруға көбейеді, яғни өлім көбейеді. Тағы да тағы осыны қандай қандай, енді оны сұрап білерміз кейін жағын. Осы үш түрлі сынақ арқылы халықты оятады дейді. Яғни бұл енді біз өзіміздің еркімізбен оянбаймыз, бізді еріксіз түрде оятады. Еркімізбен ояндық құқығымыз. Енді қазір біздің ел басшыларымыз ерік түрде өздері мына орамалға, осы ата жолына, заңға қол қойып не қылса келген жоқ. Яғни екі жүзділік ұстап отыр да, гендерлік саясатпенен мынау бас киімсіз, орамалсыз жүріп те біз осының бәрін рухани жаңғырамыз деп жатыр. Енді амал жоқ, Құдайдан бұған еріксіз түрде солардың өздерінің қай қасірет болса, солардың бастарына келеді, ұрпақтарына келеді, сонымен барып амал жоқ. Халық өзі рухани ояну деген өлім. Өлім сол өлім сатысынан өткізетін, осындай дәрежеге келдім.
Сондықтан бұл жерде қазір енді айналып келгенде санаулы ғана осы тоғыз еркек ерет артынан деп отыр ғой. Неге 90 болмайды деген менде де ой туады да. Қаншама керемет осы кереметтеріміз көп қой. Осы айтқанда тектім деп осы сайрағанда жақсы. Неге біз осыны меңгермейміз? Енді оның тағы несі осы бұл бата. Қазіргі айналып қазіргі мынау беріп жүрген бата деген ең төмені болып жүр. Кез келген баратта, кез келген жерде тұрады да бата алып береді. Ол дұрыс емес. Бата кезінше бұның ең жоғарысы болу керек. Бата беретін әр жаңа осы бата алып келіп жатқан аққуларымыз Құраннан кез келген, мысалы Қазақстаннан да болсын, басқа орыс болсын, орман болсын, кез келген адамның аты мен фамилиясымен туған күнімен сырқат белгісін қоятын дәрежеге жетті. Әуелі соған жеткіземіз. Оны қайта қайта тексереміз, рас па өтірік па деп таныстарымен. Соңынан кейін барып, сол түзеліп, сырқат белгісін толық нақты қойып, ешқандай қателеспейтіндігін соңынан кейін барып біз батаға шығарамыз. Яғни сол кезде ол Құранмен жалғанып тұрады. Сол кезде онда жауапкершілік болады. Сол кезде ол ана келіп тұрған үнді түсінеді. Ал енді қазір бата беріп жүргендердің осы мына ата жолын бұрынғы олардың көбісі бата жасайды. Сосын алып кәдімгі мынау орыстың экстрасенстері сияқты адам тағдырында тұрған керек емес сенің өзің олға еске алмайтын, сенің өшіріп тастаған ақпараттарың бәрі сыртта тұрады. Соны қайтадан өзің оқып береді да. Сен оның ақталып кеткен мүмкін, сен өзің жалған болдың. Соны ішіңе сен есту арқылы қайтадан салып береді ішіңе. Сен бір күнә жасадың, сол күнәден ақтардың сауабын жасадың, бірақ оның белгісі бәрі көлеңкеңде тұр ғой. Сол көлеңкенің айнадан оқып береді, қайтадан салып береді. Міне осындай мына экстрасенстер болсын, осы қазір не ватқан, көріп білген. Құранға жалғанбаған. Иә, көріп білген Құранға жалғану деген не? Ол сенің ішкі тағдырың саған тек қана керек нәрсені ғана береді. Керек емес нәрсені керінше сені ажыратып тастап отырады. Сенің бұрынғы істеген қылмысың бар, басқа бір күнәлерің бар, басқа дегенің осылардың бәрі жоғалып кетпейді. Ол сенің айна болып сені күтіп тұрады да. Сен сонда сен өз көлеңкеңмен өзің соғысасың. Ол жиналып қалады да. Ол енді айна көлеңкең сен жүргеннен кейін, саған еріп жүргеннен кейін, пайғамбардың артына шайтан ертіп қоямыз деген Құранда. Ол шайтан қоян, сол саған ол әртүрлі неден жалғанады да, бір күн сені өзіңе шабуыл жасайды. Өзіңе шабуыл жасаған кезде сен намазың, дәретің, құлшылығың барлығы таза болатын болса, ол саған әсін қайта сен оны қорытасың. Соны Құранда былай деп айтылған. Бұл үшін енді оны бақтылық қасиет қой. Бұндай қасиет ерекше сабырларға береді деген. Олар мына жаманшылықты жақсылықпен кетіреді деген. Сол кезде сол екі орда тұрған нәрсе дейді, өзің досыңдай болып кетеді дейді. Ана тазартасың сен қайтадан. Сондықтан қазіргі көбісі айтып жүрген мына маған дұға жасады, маған пәлен жасады, маған осындайды осы қыспақтары неше түрлі осында ауруға түсіру осылардың бәрі ешқайдан келмейді. Өзімнің ата жұртымыздан, тұқымымыздан келеді. Өзімнің жасаған мынаны. Бізден шыққан, өзіміздің тілімізден шыққан небір Құранға қайшы сөздердің бәрі өзімізден шыққан иісімізбенен ана қара түнекке айналады да, сосын ол жыланға айналып өзімізге оралады. Қазір көбісінде сырқат белгісі қойса, белінде, аяғында, құсатты өрістерінде шылау, жол байлау деген солда, сол өріс ойналып. Бұл қаяқтан келді, бұл өзінде тұр. Оған жұрттың сөзімен қосылып келеді да, ұқсасын. Ауыздан боғауыз айтады, неше түрлі сөз айтады, Құдайға қарсы сөз айтады, осылардың бәрі бейнеленеді, өзімізге қарсы болып келеді. Сондықтан мынау батаның бір құдіреті, осындай біз енді күнделікті біз аянменен, я болмаса бір уақиялы, ол деген аян, уақи деген, бұл түс көру, мен мысалы күнде түс көремін. Күнде бір күннің өзінде, мысалы 10-15 кейін түс көруім мүмкін да. Қайта-қайта мен түнімен тұрамын, екі рет түсе тұрамын, 8 уақыт намаз оқимын ғой. Тіптен күндіздің өзінде кезде көзім бүлініп кеткен күні түс көре саламын да. Бірақ мен сол түстің бәрін мен бір аян деп қалдырмаймын ғой. Аян деген бір ерекше нәрсе бар. Ол Құранмен байланысы бар. Анау тұрған ол ақпарат, сенің жеген тамағыңмен кірді ма? Сен біреумен сөйлестің, құшақтастың, осылардың бәрін қарап отырсаң, адам өрісін бұзады. Қолда бағымдасқанның өзінде де қазір өрісін бұзады. Осылардың бәрі сен жаның соны көріп шығарып тастап отырады. Мына қазір әйелдер халық түс көргіште солардың бәрін түс көрсе болды, соның бәрін шәкәріміз айтқандай түс деген шын деп ойлама деп. Шынға қабылдайды да біз тағдырымызды өзіміз бұзамыз. Яғни әр бір нәрсені жақсылыққа жүру керек, жаман түстерге қарама-қарсы амалын жасау керек. Енді осылардың бәріне біз енді өзіміз ақылымыз ешқашанда жетпейді. Мені қандай, менде өзім мысалы, мен де осы сағым батаны күтіп отырамын. Жаңаның өзінде қаншама ақпарат алдым. Менің жеті атамның аруағымнан қанша, енді қазір 15 жылдай болды ғой. Енді есептеп көр, 15 жылдан бері
қаншама осы ауруларға айтып себепші болдық жазуына. Қаншама адамға айтып өлімден несіне біз Құдай бізді себепші болды. Сүйтіп сауап жинап жүріп, мен бір жеті ғана аруақ жәннаттың есігінен кірді дейді. Міне, соның өзі маған енді 41 тұр дейді. 41 қайда тұр ол жәннатқа кірмеген? Енді осыдан енді есептеп көр, қазір кезгіден намаз оқушы, барып дейді, сен дейді, ораза ұстаның бәрі жәннатқа құласың, райыл деген есігіне кіріп кетесің дейді. Сен әуелі ата-бабаң кіргіз болса, мен жасым 60-қа келіп, қаншама кезінде осы совет үкіметінде біз қағазға бола, біз осындай жұмыс істедік. Қазіргідей мына сауда-саттық болған жоқ. Біздің кезімізде қайта мына имандылық болды. Бізде анау арақ ішкен, мына жұмыс өзін қарамдағы жұмысшылардың өзі ана үйінен арақ ішіп қалса, соны парторға айтатын, сен неге анау арақ іштің? Неге әйелмен ажырастың? Сол үшін жауап бердік біз. Жұмыс істемесең не жауап бересің? Жұмыс істемесең жоқ, осындай жүріп сондай тәртіп болды. Тәртіпке сүйтіп жүріп, енді қызмет жасадық, ет малымызды алдық, балаларды өсірдік, сүйтіп жүріп, енді қазір мен жасым 60-қа келген кезде, мен қазір 15 жылдан бері зент біліп жатырмын, күніне 8 уақыт намаз оқимын, 4-5 жылда бір ораза ұстаған екенмін, сүйтіп жүріп, енді мен бар жинағаным, жеті ғана аруақты жәннатқа кіргізген екен. Қанша енді ол енді жеті атаны естіп келгенде, жеті ата емес қой, 41 бар дейді сонда. Сонда айналып келгенде 48 адам, мен соның тағдырына мен жауапты екенмін енді. Сондықтан әр адам осылай ойналу керек. Соны Құранда осыны айтқан, әркім өзінің қауымын түземейінше, Алла оны түзетуші емес деп. Енді мен қауым ғой енді 48, менімен 49 болып тұр иман. Яғни сол 41 мен аруақты жәннатқа кіргізу үшін мен Алладан енді өмір сұрауым керек. Ал мен көбірек сауап жасауым керек. Әрине осындай бір құпия осылар түсе береді. Жаңа батадан. Батадан енді біз енді мен кезінде шығардық, Шағатай тілімен де бата болған аққуларымыз болды. Оны алып тұрған, айтып тұрған сөзінде жұрт түсінбейді, бірақ бақтамен бауыздап тұратын тұғын. Бұның бәрін біз батаны неге қазір халықтың өзі қазір сөз түсінбейді? Қазір мына философтарымыз, біздердің ақындарымыздың бәрі құр сезімменен кәдімгі тақмық жаңағы өмірді ғана былай бер жағын суреттейді да, ішкі сырына, астарына үңілмейді. Қазір көбісінің айтатын сөздері мынандай. Ол жаққа дейді қазір барып келген барма адам дейді да. Барып келмесең тыңдап отқан жоқсың ба? Күнде түс көріп отқан жоқсың ба? Енді сол өлмемей немен адам? Құранда тұр ғой. Мына Құранда жазылған ба? Уақыт келеді, өлілер тіріледі деген. Өлілер сөйлейді деген. Енді бар ма сол? Жазылған ба? 6-шы сүре 111-ші аятта болған. Енді осы өлілер сөйлеп отқан жоқ, осы емес пе? Ол 6-шы сүре 111-ші аяттың үкімі ғой. Мен сендермен өліктермен сөйлестіремін деген. Алдарыңа бар нәрсені жинайын деген. Періштелер түсірем деген. Сонда да олар нанушы емес деген. Алла қаласа басқа деген. Яғни Алланың қалауымен ғана біз дана аламыз да, егер де Алла бізді қаламайтын болса, біз қанша осы әруақтар сөйлей берсін, ол періштелер бізге түсіре берсін, неше түрлі болып аспанда дейді, көздер болып бейнеленіп күнде алдымыздан келісе берсін, біздің жүрегіміз тас жабық, оны көреміз де біз, біз ойлаймыз кәдімгі қазірде қарап отырсаңыз қаншама апаттар болып жатыр, қанша не болып жатыр, ертеңін ұмытып кетеміз да. Ертеңін ұмытып кетеміз. Міне осының бәріне Алла қаламағаннан кейін, Алланың қалауына жету үшін біз міндетті түрде өзіміз ата-аналарымыздың өлі ризығымен тірі болмайды деп соған жетуіміз керек. Енді ет үйреніп кететін неге бір еттің өліп кетеді, ет үйреніп кету деген не? Бұл көп жағдайда мысал келтіріп кетейін деп едім. Мына Алматыда оқып жүрдік қой. Біз өнер институтын бітіргенбіз, жүргенбіз. Сонда деген Никольский базардың қасында церковь бар. Шіркеу. Шіркеудің қасынан өтеміз күнде. Күнде өткенде ана қайыршылар ақша сұрап отырады. Көп қайыршылар, үлкен адамдар бар. Мен деген ауылдан келген баламын ғой. Ананың қасын өте алмаймын ана жерде. Ана жерді көре алмаймын ана жерде. Өзім студентім, қалтамда ақша жоқ берейін десем. Сол жерде айналып барып институтқа баратынмын. Сосын бірте, бір жыл, екі жылдан кейін мен үйрендім. Ана жерден жүріп үйрендім. Қайшылардың қастарынан өтіп кетемін. Сонда мен ойлаймын, қалай мен етім үйреніп бара жатқанын. Сол емес па етім? Ой, ет үйреніп, сонда көрдің біздің ет үйрену деген не? Ол ана жанды өлді шектелді, ақыл шектелді. Ол кезде ақылың ана көп нәрсені қабылдамады. Ол ана жүрек таза болды. Кейін ана қозыны әртүрлі не қылғаннан кейін жүрек жабылды ғой. Жүрек жабылды деген сол ғой. Қазір біздің жүрегіміз тас болып қалған, тіптен
қаншама жалаңаш адам, соны қыздарымыз жалаңаш шешіп соған қарап отыра береміз де, соның бірге тамақ ішіп отыра береміз. Осының бәрі не? Ол жанның өлуі. Ал енді бұл қазіргі заманда енді көрдің ба, енді амал жоқ. Амал жоқ, солай өмір сүруге керек, қажет. Сосын енді тағы тұрып айтамыз, енді біз осындай қоғамда өмір сүріп отырып, кезінде Кенесары атамыз мына шошқа жайылып кеткен жерге атында жайдамаған екен. Мына болмайды, мына доңыз басқан жер. Малды да жеймін. Сондай біздің аталарымыз өте таза, өте сондай жағдай өткен, олардың жандары бізден көрі әлде қайда қазір жоғары. Бірақ енді ол жандарда білім аз болды. Біз енді керінші енді басқа заман келді. Біздің жанымыз құдіретті өзіміз денемізде кішірек біледі, өйткені да ондай денемізге егерді біз өмір сүре алмаймыз ондай денемен. Өйткені біз ондай жанды өсіре алмаймыз. Бұның да аталарымыз дене болды, 2 метр, 3 метрге дейін болды. Сол кезде жан болды. Жансыз қалай өмір сүреді? Олар сол жанды қамтамасыз ете білді. Ал қазір заман келгенше біз кішірек біледіміз, кішірек біледіміз бір тәуірде. Бірақ енді соған байланысты жанның сыйымдылығы да бізде көп, білімді. Сыйымдылығы ол жанға, бірақ біз білімді біз өзіміз жаза алмаймыз. Жанға білімді біз аян арқылы, түс арқылы Құдай жазады бізге. Жанымызды тазартып отырады. Сол енді бата менен ел көреді, жаңбыр менен жер көреді деген мына бүгінгі қадыр түніндегі мына жасыл мына көгеру осы. Осы енді осындай енді әрбір ең болмаса енді келесі жылға қадыр түніне Алла Тағала бізге жеткізуге жазсын. Келесі жылы қадыр түніне ең болмағанда осы әр ауылда, әр жерде осындай қадыр атаның батасын алатында ел биліктің өзіне бір осындай бір орда ашып, сол өздері келіп осы әруақтардың батасын алып, солардан біріне тондар шешіп алып қалмайды ғой. Дін министр келсе, біздің осы мына имамдар келсе, сол аялып келгенде сол имамдар болсын, менен көп намаз оқымайды енді шын тыңдап келгенде. Соған жеткізсін. Иә, соған келсін ба. Иә, соған бір бата алатын болса осындай, сол бата менен енді оны міндетті түрде мойнына іліп қоймайды ғой, соған өздері ақылмен шешсін. Сол хикметін сезінсін, араспа өтірік па тексеру керек. Міндетті түрде батада әртүрлі дерек беріледі. Батада әртүрлі өзіне байланысты астарлы тұрыс үміт. Әркім соны өзі шешсін, араспа өтірік па мұны. Ол тіптен керкім болса орындамай ақ қойсын. Бірақ кейіннен хикметіне сезінгеннен кейін адам Алланың барлығын, құдіретін қаяқтан біз сондай хикметіне жолығып барып, айтқан орынменен бәріміз өз сондайын айтқанын орындамай, мысалы мен көп жағдайда әдейі тексеретінмін. Дұрыс, аға, қазір жаңа бата алдық қой. Ол таспаға жаңа бейне таспаға жазылып қалды. Соны енді деген болашақта зерттейміз. Зерттейміз міне қандай болады мына. Ертең енді мына үш сынақ туралы мен енді Құраннан сұратамын тағы. Сонан кейін тағы деген келесі біз тақырымызды енді осы қалған осы 6 жарты жылымыз қалды ғой. Сол жарты жылымызға біз енді аруақтардан сұратып, ай сайын қандай сынақтар, рухани сынақтар болады? Яғни болжап отырайық. Иә, болжап. Сол болжауды талқылап көрейік. Сол халыққа ұсынайық. Сосын халықта соны талқыласын. Рас па, өтірік па, бұны қалай болады? Шында ғой, бәрі әр нәрсені біз тәжірибелік мына ғылым мектебі ашылу керек. Осы дін істерінің жүйесінен сондай ғылым, тәжірибелік дін істер ашатын болса, құр бәрімізді жәннатты қылып, намаз оқы салып, тәпсірді біле салып, бәріміз керемет әулие болып кеткенше, сол әулиелікті іс жүзінде көрсету керек та. Мінекей. Әмін, соған жеткізсін. Ал.